Еліміз бойынша ең қымбат нан бағасы Петропавлда. Қазірдің өзінде халық ең көп қолданатын ерекше Петропавлдық деп аталатын бір бөлкенің құны 86 теңгеге дейін жеткен. Шарықтаған ас атасының бағасына әсіресе зейнеткерлер наразы. Ведь мы житница, почему это? Бізде астықтың ең үлкен қоры бар ғой. Нанның бағасы неге қымбаттайды? Мысалға мен ауылдан 45 теңгеге бір келі картоп сатып аламын. Ал 45-50 теңгеге нан алу мүмкін емес. Біздің үйіміздің жанындағы комбинаттың наны 87 теңге тұрады. Соңғы уақытта бағасы жиі көтеріліп кетті. Ну, как они говорят, что все это... Біздің үйдің жанындағы комбинаттың наны 87 теңге тұрады. Соңғы уақытта бағасы жиі көтеріліп кетті. Комбинаттар бұған әр кезде жауап тауып жатыр. Бәрі қымбаттайды дейді. Сосын нанның да бағасын өсіреді екен. Меніңше бұл жағдайға үкімет араласуы керек. Петропавлдық зейнеткерлер соңғы уақытта бағаның бірнеше рет өскеніне қапалы. Өйткені жиі өскен нан бағасы қалтамызды қағып жатыр дейді. Астықты аймақта нан бағасының қымбаттауы ақылға сыймайтынын айтады. Ал өңірдегі ең ірі өндіруші Петропавл нан тоқаш комбинаты ерекше Петропавлдық нанның қымбаттауына арнайы технологиялар бойынша әзірлеумен байланыстырады. Тағы бір себеп нанды әзірлеуге жоғары сұрыпты ұн қосамыз дейді. Жыл басында аталмыш нан бағасы 65 теңге болса, жылдың ортасына қарай 80 теңгеге өскен. Әкімдіктегілер құбылған нан бағасын бақылауға қауқарсыз. Особо Петропавловский, да? Ерекше Петропавлдық деп аталатын бұл нан 4 теңгеге көтерілді. Бірнеше рет бағаны өсірдік. Бұл бидайдың қымбаттауына да байланысты. Оған қоса басқа да желілердің бағасы өсіп, нанның бағасын қымбаттатуға тура келді.